2 мың адамның тағдыры белгісіз. 28 елді мекен басып алынған. Путин өмірінде естімеген баяндаманы тыңдады. Айтып берейін. Бұл оқиға туралы видеолар мен ақпаратты толығырақ әшкере телеграм арнасында оқи аласыз сілтеме профилде. Курск облысының губернаторы Путинге майдандағы жағдайды баяндаған. Оның мәліметінше, Украина армиясы 28 елді мекенді бақылауға алған. Ал жоғалған 2000-ға жуық адамның тағдыры не болғанын билік білмей отыр. Украина кіріп кеткен аумақтың тереңдігі 12 шақырым, ал ені 40 шақырымға таяйды. Баяндамаға сенсек, 12 адам қаза тапқан, тағы 121 адам жарақат алған. Бұл есепті тыңдаған Путин Украина алдағы келіссөздерге өз позициясын жақсартып жатыр деген мәлімдеме жасады. Оның айтқан тағы бір себебі Украина Ресейдің майдандағы ілгерілеуін осы жолмен тоқтатқысы келген. Тағы бір мәлімдемесіне тоқталсақ, Путиннің сөзінше Курскке жасалған шабуылдан кейін Ресейде әскерге барғысы келетіндер саны көбейген мыс. Путин Украина батыстағы қожайындарының айтқанын істеп отыр деген мәлімдемесін тағы бір қайталап, Курск облысынан Украина әскерилерін шығарып тастауды тапсырды.